Ит. Ха. Ха. Хм. Балам, енді бізде бұндай жаман ит болмайды. Жақсы болды осының бәрі біткенде. Раф. Жоқ. Қазақша прикол. Ла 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 ла. 10-шы эпизод өз өзіңді өлтіру. О! Қазақша стикмен прикол. Батырлардың заманында. О, қаштық. Ей, тұр мына шеттен. Кім менің ұйқымнан оятқан? Ей, мәссаған. Сен мені өлтіре алмайсың, жеңе алмайсың. Ей, не болды саған? Ей, не болды саған? Ағаш керек па саған, мені алма. Ей, не болды, а? Маған тиіспеші, өтінемін. Мен тозақ мен саған. Жоқ, маған тиіспеші. Осы ма бар болғаны? Жоқ, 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 маған тиіспеші. Тиіспеші. Жоқ. Кеттім. Ей, тоқта, тоқта деймін. Міне, мына қылышты алып көл. О, ол қылыш ең жақсы. Оны ала аласың ба, балам? Ала аласың ба? Оны алып көр, балам, бірақ мынаумен, иә? Иә? Бірақ мен оны саған бермеймін. Иә, бермеймін, өзің алып көр. Жат жерде. Жоқ. Ал енді қосайық жерді. Жоқ, оны алма. Жоқ. Теңге байқұс. Жоқ, не істедің сен? Берге алғаны.